Бүгін кеште Қазақстан ЧБД Данияр Дарабозға қошемет. Қош келдің, Данияр. Қош келдік. Не қорқып отырсың міне? Жоқ, қорқып отқан жоқпын. Тұрың, бит отырсың ғой өйткені. Өзім түрім солай ғой. Сен мынандай иттен қорқасың ба? Жоқ. Мынандайшы. Жоқ. Мынандайдан. Жоқ. Мынандайдан. Жоқ. Мынандайдан. Вообще қорқпаймын. Бәрі дұрыс па, Дәке? Бәрі дұрыс. Емін еркін қорықпай отыра бер. Мына тиіспейді. Бұл өзі чорт негізі ішінен айтқан кезде. Ол сенің алдында ғана әшейін анау рингке кірген кезде ғана басқаша болып кетеді. Қош келдің, Дәке. Бәрі дұрыс па? Бәрі дұрыс, бәрі дұрыс. Аха, не жаңалық болып жатыр? Біреу қорқып отырсың ба? Не болды, нормально бәрі? Бәрі нормально, жақсы. Айрат ол негізі жүрегі бар бала. Жүрегі бар ма? Көрсетші жүрегіңді. Салбырап кетсе. Не жаңалық? Данияр, не? Бит. Сол жаңалық. Ары қарап отыршы наху. Мен бауырым бол мына. Одан кейін қанша екеуміз сөйлесіп айтшы, Данияр. Бауырым бір сериалда. Сен не деп айттың рингке шыққан кезде? Көтінді айрам далбайып дедім. Кімге? Бізді неге шақыстырып жүреді біреулер, негізі. Не болды сонда? Не болды, Дәке, айтсаңызшы. Не болды? Біреулер шақыстырып жүреді сол кезде. Негізі. Өзің сөзің бар ма? Өз сөзіңді айтшы. Өз сөзіңді айтшы. Ба наху, Данияр. Жоқ, Дәке. Өзің сөйлеші. Өзіңмен ішіндегі адамды сөйлет. Бір минуттан. Асың қанша дос. Айтса өз. Жоқ, ол просто біреулер шақыстырып жүреді сол кезде. Еламан деген жігіт шақыстырып жүрген. Не деп айтты сонда Боряға? Көтінді айрам табақ дегізді. Шығасың ба, анау мынау деп. Шығасың ба деді ма? Сол үшін туфли киіп келдің ба, шүкір? Сосын бұрында мектепте сондай еді ғой, туфли киіп келсем айрам нахуй. Жоқ, не үшін шақыстырды сен Борямен? Негізі шығасың ба Боряға миллионға? Ол төбелес қой, сол өздері енді кішкене резонанс жасайды да, сөйтеді да. Қалай? Шығатын ол, апасы. 1 миллионға шығасың ба, или 10 миллионға шығасың ба? Енді 1 миллионға шықпаймын енді ол. 10 миллионға емделіп алам деп ойлап тұрсың ба сонда? 10 миллион болса, білмеймін, көруге болады 10 миллион болса. 10 миллион көруге бола ма? Минутка, я? Или қанша минут? Енді неге шығу болады жаңа клеткаға 10 миллион берсе. Клеткаге? Бізде мынандай иттер бар тағы да. 500 мың. Мұнаға 50 мыңға шығам десен наху. Осында қара ит бар. Менмен шығасың ба, Данияр? Қаншаға? Сен бұның бар ғой, іздеп тұрып енеңін етпесең болды, бұл дома болады сразу. Бірақ енегін табасың. Негізі Даниярды ше, мен балалардан енді сұрайсың ғой, тренировка жасап жүрген бала. Негізі қолы ауыр дейді. Қол ауыр? Братан, көрініп тұр ғой. Көрсетші қолын, қанша кило оң қолын? Сен бойдақсың ба? Микрофон ручка болып тұр ғой. Бойдақсың ба? Қай қолмен сенікі? Сен көрсетші қолыңды. Ауыр ма екен? Ауыр дейді. Ауыр екен. Кім айтады? Еркебұланды айтады ғой. Еркебұлан тоқтар ма? Жоқ. Айтады ғой. Сен ұрған кезде ауыр дей ма? Бір проектте болды ғой. Екеуі, короче, ерге шапалақ беріп жүрген ғой бұлдаш. Кімге? Сол кімге Еркебұлан айтады. Просто білдірген жоқ дейді. Атақ қолы ауыр дейді. Базар жоқ. Адамның аяғы. Саған реклама жасадым далбайып. Кішкене бүйтіп қойсайшы на. Рахмет көп. Рубиц ететіндер бар ма деген сен ба, брат? Рубиц ететіндер бар. Жоқ, мен емес ол. Кім ол? Білмеймін, басқа шығар. Сен қандай сөзің бар? Рингке шыққанда любой адамға қарайсың да, не деп айтасың? Бол тез айт. Духын алу үшін. Духын алу үшін не деп айтасың? До конца төбелесейік деймін. Мен Данияр Дарабоз, одинокий тигр, Найман, Садыр, Томчак, Матай, Қараю, Қарақасқа, Қарақын. Тоқта, әлемес. Тақпақ құсап айтып отыр, аяғына келіп тұр, бізге сәлем беріп тұр. Сен кәдімгі біріншінші мектепке келіп тұрған адам сияқты екен, кәдімгі. Ал енді айтшы осы жерде өзіңнің анау неңді, не деп айтшы? Фраза ма? Анкета. Даниярдың қара сөзі. 17-ші сұрақ. Кім жақсы көресің? Ал, жібер, давай. Мен Данияр Дарабоз, одинокий тигр, Найман, Садыр, Томчак, Матай, Қараю, Қарақасқыр, Қарапіл, черный крокодил, черный жираф. Кувалды, а! Докажи! До конца. Негізі, Данияр, не араб емессің ба? Не үшін араб? Мен Данияр ибн Кувалдо ибн крокодил. Базар жоқ, Дәке, базар жоқ сізге. Дәке, красавчик. Дәке, тигр. Дәке, сонген анау интернетте көріп жатырмыз ғой, картоп жарып атсың анау. Қарағатынмен үйленіп атсың ба? Қош? Бізге бұл күйеу бала болды. Таразға. Тараздың қызы ғой. Үйлендің ба несі? Жоқ, енді үйленемін, Құдай бұйыртса, алдыңғы уақытта. Қарағатынға ма? Қашан үйленесің? Алдыңғы уақытта. Алдыңғы уақыт қашан ол? Енді бір Құдай біледі ғой, енді алдыңғы уақытта егер өзі сен доказал дедің ғой. Давай деп атса, үйленуге дайым. Ол давай деп атқан жоқ па сонда? Пока сынбай жүр. Жатса, онда давай. Красавчик.
Саған да неге сынбайтын сынбай қыздар бар жүрсің? екен ау. Неге саған сынбай жүр тәке? білмеймін ғой енді өзі біледі ғой егер қарсы өзі Саған ренгі келісім берсе, берсе төбелесіз алады, үйленуге болады. Аха, сен енді ойлашы, сол мен қара қатынмын. Қарашы маған. Қара қатын. Жоқ, сен қаласың. Жоқ, мен қара қатын болайын да. Жоқ, сен и так қара қатынсың ғой. Данияр. Жоқ, тадаш. Не болды? Данияр. Сезім кетті ма? Сен бір видео қара бар қатын ғой. актеріне рөліне кірмей-ақ қой. Әшейін отыра берсең. Қара қатын қолтық шаш. Жоқ, мысалы мынау есімі кім ол қыздың? Есімін айтыңыз. Гүлнара ғой, Гүлнара. Гүлнара ханым ғой. Қара қатынға мысалы сөз салшы, мысалы сен қалай сөз саласың? Гүлнара, жаным сол, сен өте қарапайымсың, жүрегің нәзік, өте мейірімді адамсың, өте ақкөңіл адамсың. Сорысшы бар. Сорыс бар. Мен сені Жоқ, қатты жақсы негізі. көремін. До конца. Андай сәл жігіт сияқты бүйтіп келіп қолын ұстап бір андай болады ғой бір. Мен қыз болып тұрамын мына жерде. Тәке бәрі дұрыс па? Не болды? Бір жеріңіз ауырып. Жоқ, бәрі дұрыс. Гүлнара, мен сені жақсы көремін. Тоқта, мен сен күйеу жігіт, өмір бақи Гүлнараны алуға дайынсың ба до конца? Мәңгілік алуға дайын, мәңгілік, до конца, мәңгілік. Данияр сорсақ та онда, Жігіттермен сорыспаймын. Жігіттермен сорыспаймын деймін. Жігіттермен... Красавчик. Жоқ, дұрыс, молодец. Жігіттермен сүйіспеймін деймін. Только... Гүлнараны ғана жақсы Тек қана персем десе. Гүлнарамен ғана жақсы көрем. Жоқ, әдемі екен, базар жоқ. Красавчик, Данияр. Молодец, Данияр. Қалжың ғой бауырым. Негізі, қалжың. аға, Данияр өмірде өте жақсы жігіт екен. Иә. Бір шапалақ ұрып қойсаңыз Қарапайым. болады Даниярға. Молодец. Өте қарапайым екен. Күшті. Дәке енді не жаңалық болып жатыр? Творчествода, жаңағы рух файтингте ма? Қай шығатын еді бұл? Жоқ, кімге айтты ғой конкретно анау? Төбелесті білмейді екен просто. Анау кім еді анау? Мен қашып кетемін да сразу. Айттым ғой конкретно кешірім сұрамаймын дедің ғой анау. Басына член киіп алған дегенше анау. Не үшін член киіп алған ол басына? Білмеймін ғой сол... Член ба не шлем ба? Шлем ғой, неге шлем ғой, шлем просто. А сен член деп айтып жүрдің ба? Ренжіген жоқ. Шатасып кеттің ба сонда? Енді түсіне шығар деп ойлаймын енді. Шатасып айтып жүргенмін. Жоқ, ол сұраушы еді ғой бір нәрсе. Ұйқылы ояу. Ұйқы ояу? Біреумен төбелесіп ояндың ба сол Жоқ, кезде? просто... Кеп, в общем, шатасып айтып жүргенмін ғой солай. Негізі шлем деген сол сөйтіп айтып. Член киіп алған. Шатастың ба точно? Әдейі шатастың Ойлашы, ғой. шатасып шлеммен сүйіп атсың. Осы шатасып кеткен дейді. Жоқ, осы ғой шлеммен член шатасып. Жоқ, ол айтады да. Анау Глинзак деппін ғой. Кімді шама? Глинзак, иә? Глинзак тұрады ғой, иә? Иә, Глинзак. Глинзакты, короче, ұрады анау шлемді. Көрген жаса примерно, иә? Сөйтеді, короче, не үшін еркек сияқты төбелеспейсің, шлем киіп алғансың дейді да. И анау қуат дейтін баламен төбелесетін кезде өзі киіп алады ғой, короче. Именно приказ айтып тұр ғой саған. Анау басына, короче, Глинзакқа шыққан кезде еркек сияқты шықпайсың ба деп өзі член киіп алыпты басына дейді ғой шешем. Қош. Дәл ғой сол жаңағыдай кімге Глинзакқа айтты, член киіп алып, жаңағы шлем киіп алып өзің. Член ба, член ба? Шлем киіп алып өзің. М деші? Иә, шлем киіп М алып. деші? Члем киіп алып. Иә, өзі сол айтады, члем киіп алып өзің сол члем деші, члем. Глинзакқа, сон Глинзакқа сөйтіп айтқаннан кейін, бірақ өзі қуатпен шыққан кезде шлем киіп алды. Шлем киіп алды, шлем. Шлем ба? Соған бұл айтқам ғой енді, өзі біреуге айтқан кезде сол айтады да, өзі бірақ киіп алды, соны айтамын да. Базар ғой, иә? Біз күшті айтады екенсің негізі. Жоқ, енді ол сен кеп сұраған жоқ бол, сразу по понятиям бір нәрсе деп жүрші еді ғой. Жоқ, енді айтса, енді оған доказательство тұр ғой. Кешірім сұра деп видеосы бар, бәрі несі бар, просто өзі айтады, өзі бірақ жаңа шлем киіп алады. Егер де сенен кешірім сұра десе, шлемдерден кешірім сұрамаймын деп айт. Жоқ, мен оған енді сұрамаймын деп ойлаймын оған. Мен шлемдермен сөйлеспеймін деп ренжіп қалсаң. Мен ол жерде 100% прав болғаннан кейін ештеңе мен айта алмайды. Жазған жоқ ешкім саған. Сен правсың. Болды ғой. Главное, членмен жүрсің ғой. Бүкіл халық көріп тұр, 21 миллион халық көріп тұр. Оған мен басымды қатырмаймын деп ғой. Ай, красавчик. 5 жасында член сүндетке отырды ғой, иә? Білмеймін оны. Жоқ, сен 5 жасында члеміңді кесті ма? Сүндетке отырдым, иә. Иә, ойланып айттың. 7 жаста сүндетке отырдым. 7 жасында отырдың ба? Иә. Сен Боря, 10-да отқан жасын, сол кезде көрінген шығар. Сен қашан отырдың? Сол кезде жарыққа шықты. Жарық көрді, көз ашылды. Сол кезде тау жылжыды. Сен яқ күліп отыр, сен әлі көрген жоқсың өзің күн ебана. Ебать.
елге күліп отқан емес. Сен қанша жасында отырдың? Блядь, сендерден қарағанда мынау серьезный сияқты отвечаю бар ғой. Айтшы берші бір рет. Мына мен араласқым келіп тұр бар ғой. Айтшы берші. Онда барда шлеміңді киіп Айтшы жаңа. Өзің білші, до конца айтшы. Айтпа нахуй, айта бересің ба? Мен ойна. Айтпа нахуй. проблема жоқ қой, өзім сөзім ғой. Ол қалай шығардың соны сен? Сол өзім ойланып жүріп шығардым. Айласпан аясында Ойланып. бұлаққа қарап отырып, Қайқа, табиғаттың тылсым сен дүниесіне табиғатпен сырласасың ба? көз жүгіртіп отырып. Жоқ, мен шлеммен сырласам десе. Жоқ, табиғатпен сырласып шығарасың ба? Қалай сен? Иә, сонда өзім бір неге барған кезде жаңа өзен жағасына бір неге барған кезде Өзен жағасына ойластырып отырып шығарғанмын ғой. Шып отырып шығарасың. Туалет есігін ашып қойып, темек. Мен дарабыз том шақма. Матайды қойып. Еще до конца шама. Бит до конца. Черный тигр, черный пантера. Еще кубалды сияқты шыға ма? Кубалды деп. Ойлашы. Ема. Бля, езде түкті қазір шығып отса жерде. Түсініп отырсың ба? Иә, өзім ойланып жаңағыдай кайфта отырып. Темек шекпейді. Жоқ, кайфта отырып шығарғанмын. Өзен жағасына барып кайфтайсың ба сен? Иә, сөйтіп жаңағы нетіп әсер аламын, в общем, өзен жағасына барып. Әсер алам? Кәдімгі демалып Не қаламын. істейсің өзен жағасына? Сен адам қарайды деді ғой. Балық аулаймын, охот жасаймын. Охотница? Охота. Кімдерге шығасың охота? Сол қырғауыл атам, қоян атам, сондай. До конца атасың ба? Иә. Тестостерон көтересің. Сері жігіт екен. Сері жігіт екенсің ба? Балық аулаймын, ол болмаса әйтеуір. Балық неге ұстайсыңдар? Кукуруз ба, червяк В па? общем, сағат неде кетем, кешкі сағат 8-9-дарда кетем де, түнгі сағат 1-де келем де, 4-де қайтадан кетем охотаға. Базар жоқ. Перерывпен деген. Базар жоқ. Сен өміріңді айтып бердің ғой кәдімгі. Бұрында бізде жазылып тұрса еді ғой, 10-да турник, 17-те базар жоқ. Азанда қырғауыл анау азанға жайылма шатын кезде ғой. Зақ құрам қояндарға. Қойшы, қалай құрасың айтшы? Түлкі ұстап алғам. Қойшы. Түлкі ұстап алдың ба не? Қалай ұстап алдың? Тұзақпен. Тұзақпен? Қалай болсын? Сол үйге әкеп, жаңа жайтамға әкеп қамақ қойғам, сосын етіп жаңа неге Талдықорғанға бер жүгіріп болды, жаңа бір күтіне жарыстар болды. Сол кезде сабаған кезде. Айта берсінші. Ол өзен жағасында отыр. Қол емес, нетіп кеткенде қол емес сабаған кезде қолым шайнап тастаған түлкі. Как, мына қол емес протез ба сонда? Сол шайнап тастады, сосын жасады, емдеп алдым өзім. Қолым жасап. Қайттан қол шыға ма сенде сонда? Жоқ, шайнап тастады қолымды. Жоқ, шайнап тастаса өсті ма қайттан қолың сонда? Сосын қайтадан шайнап тастаған емдеп алдым. Сағыз ба не қолым? Ойлашы, қол шарик шығарып отырсың. Қол, мына қол биг бал болып шықса. Жоқ, не, қолын қай жерге шайнап тастады сонда? Кәдімгі қолым шайнап тастады. Қай жерге шайнады енді айтсай? Кәдімгі қолым шайнап тастады. Тістері бәрі. Қай жерге дейін Қалбай шайнады? көрмей тұрсың ба? Жоқ қой қолы, блядь. Маған ғана көрініп тұр ма не? Жоқ қой шайнап тастаған, блядь. Не, аяқ па не мынау? Қорқады да немен. Сен қорықпай ұстап алдың ба? Қорықпай ұстап алдым. Базар. Негізі өзің батыр жігіт сияқтысың андай. Негізі андай атам түшкірейін өтсің, не сен өтсің? жоқ сен бар ғой. Не деген сөз? Сен бар ғой. Бұл ғасырда емес, басқа ғасыр туылу керек еді. Батыр Я жігіт. сен Аңғал батыр болатын едің, конкретно бар ғой. Түлкі шайнаса да өлмеген. Туалетке түспеген. Көріңіздер. Түсіп отырып өлең шығарады. Өзіңе қара. Сауыт кимейді, похуй оған. Аңғал батыр дарабоз, бля. ойлашы, соғыста мен Су ішесің бар одной? Иә. Қан су әкеп берші мынау. Шөлдеді ол. ана оң қолыммен істеп, мына қолың жоқ деп есепте. Мынау шайналған қол. Су бар ма аяқта? Су. Біреу ішіп тастаған екен. Құлдарға Біреу айтты. ішіп тастаған су. Саған бір су әкеп берші. Данияр. Батырға су әкеліңдер. Уәзірлер. Татақта бітірген жоқ. Шаршады, дым істемей. Алып кел бері құл. Тез алып кел. Құлдардың құлы. Зиги-заги деген. Иә, шашайтын сияқтың ғой алдыңғы уақытта. Ана зиги-заги деген күшті су. О, білемін. Қолың шайналса қайттан өсіреді. Өткенде реклама істегенбіз. Аха. Өткенде реклама не түсіргенбіз андай. Реалити түсіргенбіз. Реалити сияқты. Не? Өткенде реалити сияқты түсіргенбіз. Реалити. Иә, Итахи Али бар, сосын кім бар ана? О, достарым, бауырларың ба? Кім бар ана? Белый тигр. Өзен жағасына барып отыратын. Сасақ бар. Кім? Сасақ. Кім осы үшін сасақ Тасақ? деген? Тасақ? Сасақ. Сен сасақ шлем бәрімен есеуісің сонда? Жоқ, сасақ. Сасақ дей ма, тасақ дей ма? Сасақ. Не ол сасақ деген кім ол? Сасақ па не ол? Тиктокер бар ғой? Сасақ дей ма не атын? Ол базар. Бот. На, ішші, кім? Сен қолың шайналған ғой, қалай ұстап тұрсың ол? Іш. Жазылып кетті ғой.
пока осы жерге қойып қояйын шөлдеген кезде ішемін болды өзің біл бәрін білдік енді. Төсектегі Данияр қандай? Бұл Гүлнұр Қарағатының сұрағы деп біліңіз. Дәу Қарағат. Нормально? Мен қазір нормально ма? Көрсет келіп деп. басқа сұрақтарың жоқ па? Данияр, сен боқтай аласың ба негізі? Боқтамаймын қазір. Бұрындары боқтағым, қазір Қай боқтамаймын. кездері боқтап жүрсің? Бұрындары боқтаймын. Кеше десе. Боқтамаймын. Қазір басқа жақта. Қазір Пожалуйста, бүгін боқтайықшы. қазір басқа әлемде жүрмін қазір. Басқа әлем? Басқа әлем. басқа Енді басқа әлем болады. Қазір еще боқтау ондай жоқ. Инопланетяндармен жүрсің ба енді қазір? жақсы жағынан болады тек қана. Басқа планетада жүр. Қаната деген сен ба не? Жоқ ештеңе. Жоқ, қанат басқа. Қанапа болса. Тиісетін жерлер жоқ па сонда? До концаға үндемей қалдыңдар ма не? Қалай тиісеміз? Пәк, сондай керемет. Қалжыңсыз айтып тұрмын, енді арам ойы жоқ, көңілі таза. Жақсы жігіт екен. Жақсы жігіт деген базар жоқ. Қарасаң көзің тоймайды. Маған біреу тиіспесе, мен біреуге тиіспеймін ешқашан. Сен бұған Жоқ, менімен енді шығасың ба, дәке шықпайсың ба, негізі шақырсам мен сені. Енді мен көрінген адаммен шығарып ит емеспін ғой мен. Көрінген адам төбелесесің ба деген адаммен төбелесе бермеймін Жоқ, ғой мен. негізі мен сені шақырып тұрмын қазір, шығасың ба? Мысалы, өзіңді қойшы, сен мысалы біреумен мысалы ететін болсаң, Ақша берсе шығасың болды ғой. жоқ, біреу мысалы саған шығасың ба десе шыға бересің ба, енді ит емеспіз ғой, төбелесе беретін. Әрине жақсылап мысалы рухватниктің басшылары келісіп жатса, ақшасын беріп жатса, ойланып көруге болады. Олжас. Бергенше бер десе. Ит жоқта шошқа үреді деген осы. Шошқа деп тисе бермеш, бауырым, не болды, ұят емес па? Маған тиіп кетеді оған барады да просто. Қарағабан деген жоқпын десем. Мен Қарағабан. Айта бер. Енді Данияр күшті бір оқиға алып келді деп ойлаймыз сені. Иә? Қызықты бір оқиғаң бар ма? Бар ма или біз айтып берейік па? Сіздер бірінші айтып алыңыз, одан мен сіздер бірінші айтып алыңыз, одан мен өзімдікін айтамын. Жоқ, біз айтқанда сен оқиғаң айтады ғой балалар добивкасын. Бұл ШВД деген бағдарлама ғой, бұл ШВД. Что было дальше деген сияқты. Ал айтшы өзің бір. Жоқ, мен білемін ғой, ШВД деген андай, не ғой андай, біреулерге прикол жасайды, иә? Адамдарға көрсін, бәріне. Қазір біз ана долбоевқа прикол жасап отырмыз. Мен бір бағдарламаны зерттеп тастадым, біреуге прикол жасап, жаңағы біреуге етіп, оның бәрін білемін. Көрдің ба, кіммен көрдің? Біздің бағдарламаны. Біздің приколға былай ренжіп қалып жатқан жоқсың? Жоқ, реніш жоқ енді. Өздеріңіз айта беріңіздер, бірақ мен андай қазір боқтамайсың ба? серьезный жағын өзгертіп бердім. Ай, красавчик. Өзгеріп жатсың ба? Серьезный жағын өзгертіп. ШВД деген негізі не мағына беретін білесің ба? ШБД деген жақта. ШВД деген білмеймін, әйтеуір қазақша ШВД дейді. Сіздер айтып беріңізші. Әр сөзі ғой ШБД. Шли бала долбой емес шығар деген. Жоқ, енді болды, оқиғаға көшейік, иә? Айтасың ба оқиғаны? Айтам, сіздер сұрақ қойсаңыздар айтам, мен өзімді соң айтам. Өзің оқиған жоқ па сонда? Бар. Жоқ, мен сол сұрақ қойып жатырмын, оқиғаңды айтшы. Сол енді бала Асықпа, бала кезімде кішкене тентектеу болдым, жаңағындай ше. Өзгермеген сияқтысың. Айта бер. Иә, сол жас кезімде кішкене тентектеу болдым, сол қазір кішкене өзгеру керек, жас 40-қа келе жатыр, бала шаға болады, скоро кішкене яттау болады. Бала шағасы жоқ та ғой. Нелер Бала шаға бар негізі әкеңде, иә? Аталарым, қайненелерім көрсе ят болады, соның жақсы жағына өзгерейін деп жатырмын да, жаңағындай. Болашақта екен ол. Итакта кезінде қуғам жетеді ғой, өздерің білетін шығарсыздар. TikTok, Instagram. Білеміз ғой, иә. До конца қудым ғой, енді до конца жақсы жағына өзгеремін. Болды, аха. Дұрыс айтады. Не дейді анау тәубесіне келген мұсылман ең жақсы мұсылман дейді. Негізі айтады ғой жаңағындай. Соны кәпір айтып тұрған бір түрлі екен. До конца қуу маңызды емес, өзі тоқтайтын кезі болады, тоқтадық қой. Құдай ары қарата жақсы жағынан болады. Сол өзім немен ары қарата жақсы жағына алып кетемін да. Сен негізі кәдімгідей воен андай армияға барғансың, иә? Әскерге барғанмын, иә. 55-те 46 сен соқта әскери бөлімде басынан ампутация сияқты внутренний войска боламын. Жоқ, жынсыз ба? Табуреткамен ба? Табуретка қанша рет ұрды? Конкретно айтшы, еркекше. Табуреткамен. Бабочка. Енді оны айтпай ақ қояйын, мына жерде жігітпіз ғой ол. Әркім тисе де, тиген жоқ, тисе де оны жігіт адам ғой ол. Әскерге бардық, достойный служить қайттық. Данияр бүйтеді да, армияға барғандар мен пол жуған жоқ, бүйттім, сөйттім дейді. Конкретно пол жудың ба? Конкретно пол жудым, и пол жуғанға таласып жүріп жудым. Таласып жаңағы қанша балалармен таласып жүріп, мен жуайшы деп бәріміз бір трәпкеге таласқанбыз, бәлем бай адам. Мен жуайшы деп. Неге? Жумадым деген адамдар ол өтірік, ол ондай адамдар өтірік. Мен мысалы жуған жоқпын. Мен до конца жудым, кеткенге дейін жудым. Жоқ, красавчик. Иә. Уже кететін кезде де жуып кеттің ба? Иә, пол жуасың. Қазір де барып тұрам десе. Әбден үйреніп қалған ба?
Иттен барып барып өзен жағасына барып пол жуып кетсе дымқазша. түсіп отырып жүрсе ше. Пол жуған отанды жуғаның ғой, Конечно. Ойбай, мынау не деген сөз, ёптығыдық. Отам жумашна. Мынау, біле. Базар жа. Ол өмірде бір-ақ рет келдім, бір-ақ жыл ғой, мен бір-ақ жылға бардым. Бір жылда өмірде бір рет келетін борышымды адал өтейін деп, достойно су ішіп кеттім, полда жудым, не айтады, соның бәрін істедім ғой. Звание қандай? Звание бізде берілмейді деді, егер бір ерлік көрсетсең Сержантский, беріледі. Жоқ, жай, рядовой. Рядовой. Жай. Енді Данияр болды. Енді сенің қызықты оқиғанды айт. Біз сұрақ қоймаймыз ол кезде. Сен өзің басынан өткен оқиғанды айту керексің. Әскердегі болсын. Жоқ, өзі айтсын. Жоқ, вообще любой. Бір оқиға айт, соңын айтпайсың. Білесің ғой, не? Сен біз танисың ба негізі? Қақа келіп отырсың сен, Данияр. Атымызды сұрап алайықшы айтпақшы. Ана ат кім? Олжас қойдым. Мынаң кіші. Оны білмеймін. Көтек, сука, десің. Білмеймін. Кімді білемін? Қабдолды білемін. Қабдолды? Бұның аты Шашын беріліп білем, не істеймін? Одан кейін Вообще қатысы жоқ қой. Арман Жаналиевті білемін. Қайсысы Арман Жаналиевті? Мынаның атын Жаналиев Арман деп ойлайсың ба? Иә, бұрыннан Сахардан көріп келатырмын ба, бұрыннан бала кезімде. Мынау кім енді өзің танисың ба? Боря ғой, Боря. Жоқ, шынаты. Ай. Жоқ. Айман? Лай. Шын атын білемін, бірақ есімде жоқ, бірақ Боря дейді ғой. Малдарас. Бір ағарып қалды. Ма? Кім бір ағарып қалды? Мас десең. Жоқ, білмеймін мен. Мал ғой. Примерно былай. Файзуланың аты кім ал, Файзуланың? Көргем интернеттен, бірақ... Жоқ, Дәке, Файзуланың аты кім? Кім? Дәке, Файзуланың аты кім дейм? Файзула, иә, Файзула. Болды, все. Просто ескі зат көйінейді. Неде тұр ғой жаңа? Братанстырған. Бәрі. Неде? Билетте тұр ғой? Файзула, Қабдолла, Олжас. Бәрі. Қабдолла! Ибадулла! Сен мешкеге отқан жасың ба? Жоқ, негізі, дұрыс айтып отыр ғой, толық аты Қабдулла болады. Олжасулла, Біржанулла. Біржанулла, Арманулла, Даниярдулла. Данияр дура. Енді Бля, анан біткенше боқтатайықшы на. Боқтамайды. Боқтай, давай. Боқтамайсың ғой, я? Мен никогда боқтамаймын ғой. Бұл боқтамайды, жігіттер боқтамайды. Өмірде Енді оқиғанға Бес айтшы, жылда Данияр. оқып бар ғой, иә. Оқиғанға айтшы, жаным әшейін. Оқиғанға айтшы. Туалетный қағаз берейін ба? Оқиғанға айтшы, бауырым. Оқиғамды сол кішкене бала кезімде тентекте болдым. Бала кезінде айта бермеші, өстің уже. Өсші тез. Қанша уақытта өстің сен? Енді қазір Кішкентай кезінде қаншада болдың, айтшы? мен кішкентай 4 жасында қаншада болды? 4 жасында? Жоқ, ол кішкене көшені көріп, сол көшеде жүріп өстім. Кішкентай кезде көшеде тентекте болдым, сол Сосын? өз классымды ұстап өттім. Классын ұстадың ба? Бірінші таман болдың ба? Шуладың ба? Есікті ашып, деп шуладың ба? Қалай шуладың? Иә, сол өз классымды ұстап, Сосын? браттармен айқасып сол сөйтіп өстік. Ортан балалармен. Көбісі маған бата алмайды, мысалы, ауылда. Саған ба? Көбісі бата алмайды. Ауылда? Ауыл ортасынан Келіп просто сөйлеген болмаса конкретныйға бетіне келіп былай деп айта алмайды. Қазір оқиғасын айтпасын. Қызық жерін айтпа. Ең қызық жері. Әкемде жақсы жүрген, мысалы, ауылда төлеген десе, әкемде мықты жүрген, сол әкемде солай тәрбиеледі. Дұрыс жүр, не жақсы. Қанша өдіңдер үйде? Сен ортан ағайындардың мен кенжесімін, сол кенжесі болған кішкене тентекте болып өсірді. Ерке болдың ғой, я? Иә, еркесі болды. Екі қыз, екі ұл. Өзен жағасында тұрдыңдар ма? Өзен тура жағасында 1 километр арасы, бір 700 метрдей болады ғой. Содан жаңа өзеннен велосипедпен баратынсың ба өзенге? жоқ, өзенге суға түсуге барған кезде флягты алып кетемін. Бір флягты суды арқама алсам да үйге алып келемін. Содан кейін мықты болғансың ғой, суды? Иә, бір флягты суды. 700 метр ма? Бір фляг су деген 50 литр су. Соны не істейсің үйге апарып? Жоқ, өзенге барып құр босқа бармайын деп мамаша нені алып кетті. Өзен суын ішуге болмайды, не істейсің? Ағын судың арамы жоқ дейді. Соны жаңағыдай нені жатқан судың жаманы жоқ. Толтырып алып келемін. Қызық тоқығанды айтшы, Данияр жаным. Флягты айтпашы, қызық тоқығанды айтшы. Қандай қызық тоқиға? Сен ерке болып өскенсің ба сонда? Ерке болып өскенсің ба? Еркеге өсіп. Еркелік Әкем оқы деп оқымай кішкене. Ерке болып өскен. Қоншақ матайым менің. Иә, оқымай. Кубалдым менің.
куб алдым үлкен дәретім менің. Ей жаным Дерскі Даниярым менің. Өзі кәні беш апшуымды. Кішкентай кезінде еркектің қазір енді есейдік қой енді. Қолы шайналған өзі. Жоқ, сен Шашы майланған. өз шашыңды айтпа Файзал. Қызықты оқиғанды айтшы, Данияр, жаным әші. Мен телефонмен саған айттым. Дәке, қызықты оқиға айту керексің дедім. Соңын айтпайсың дедім. Фляк ұмыт заебал. Аха, фляк. Шкенке, айтпашы жаным. Флякты ұмыт. Анализіңді ұмыт үлкен. Тағы да бір сіздерге қызықты оқиға айтып берейін бе? А біреу бітті ма уже? Бағана қызықты оқиға болған екен ғой. Тағы да... Жоқ, екінші оқиғасын айтсын. Ебать, фляк тасығаны ебать қызық екен жігіттер. Біз қызық емес тасиды екенбіз ғой флякты. Бұл бизнес тасиды екен. Қызық. Тағы да бір қызықты оқиға Иығымен тасиды бұл. Біз баяғыда арбамен таситынбыз. Еще бұған суға кел деп айтпайды. Өздерін өзі алып жүре береді. Сіздер адамға қонаққа сөз бермейді екенсіздер, өздеріңіз жаңағыдай. Жоқ, саған сөз беріп өзің айтпай отырсың ғой Данияр. Иә, енді мен сөйлейін де өзің айтып Өзі сөйлесіп от. Вообще перебивать етпейші. Шығып кетейік, жүрші кеттік. Жоқ, отыра беріңіз, мен просто өзім айтып беремін. Олжас, Файзулла, біржан айналайындар. Еркелетпеңдерші, бұл еркелетіп. Аха, бұның слабый местасы еркелетіп екен. Сіздер, мен жабайым ма десем, сіздер жабайы сияқтысыздар ма что-то? Мынау кетті. Мынау тиктокта ертең, Мына жерде Даниярдың несі отыр ойын көмекшісі. Данияр көмекшісі. Шабайым менің. Бәсе ешкімге күлмей, тек Даниярға күліп отыр ғой. Күліп отырсыш бауыр. Просто андай. Не дейді несін? Менеджер болады. Бәсе біз күліп отырса түрін бүйтіп алып, Данияр күлсе күліп. Мені егер мені сөйлесем кішкене сөз беріңіздер, андай өздеріңіз жаңағы етіп жаңағындай. Қонаққа кішкене. Давай, тілек айтсын, тілек айтсын. Бірақ өзіңіз айтсаңыз айта беріңіздер, просто енді. Қазір мен жоқ, бір адам болса бір күнде төртеуіңіз бір адамға жабылған қызық болды. Жоқ, қызықты оқиға бар ма дәке? Жоқ болса сразу айтшы. Қызықты қандай оқиға айтып берейін? Қандай примерно? Басынан өткен қандай қызықты оқиға бар? Қандай? Мысалы менен сұраса, қазір айтып берейін. соны айтшы, давай, тез айтып бірақ. Тез айт. Бала кезінде футболға бармақшы болдық. Міне қызықты оқиға. Міне футболға барайын деген. Bir қолында фляк, бір қолы шайналып қалған шешін. Барасың. Айтайын да сіздер енді. Бөлме. Күлмейміз болды. Сіздер шыбаған жоқсыздар ма өзі? Ау? Шыбаған жоқсыздар ма деймін? Біз ба? Ұртабаған жоқсыздар ма? Қазір суға кружкамен басып да бұл тесілешін. Жынданып жатыр. Жоқ, енді сіздер айтамын. Біз Тараздамыз, Данияр, шыбағансың ба деген сұрақ қоймаңыз. Жоқ, бірақ енді айтқам ғой. Футболға барсыш бұл. Тез баршы футболға. Шегілағансың ба деген сұрақ қой. Төртеуіңіз төрт жақтан бір түрлі екен, қысылып қалады екенсің. Біреулеріңіз қойсаңыз, біреулер. Мен қоям, Данияр. Данияр. Сіз өзіңіз қойыңыз, мен жауап берейін. Мен бағанадан бері кім қойып жатыр басқа? Бағанадан бері кім қойып жатыр? Жаңағы оқиғаны айтып берейін. Қай оқиғаны тез айтшы, бірақ салып қалам бетіңнен қазір, Данияр. Жоқ, бала. Саған ақша төлетіп па, көтіңді қысып айтасың бәрін, түсіндің ба? Тез айт, Данияр, не болды? Футболға бардың, не болды? Жоқ, бала. Фляк, тез айт, футбол. Миыз жарылатқашы сен, ана қара. Футболға бардың, басында члем сенің, блядь! Осы неде? Бош тез. Жаңағыдай. Мынау шайналған қол, ана қолмен айт. Бала кезде футболға бардым. Футболға бардым. Жаңа футболға барайын деп, осы не бар ғой? Футбол, сука! Қандай, блядь! Қанша ойнадыңдар? Жаңа алай, сесеме. Сөйтіп, айдай бер, дәке. Флякты алып үйге келдің, одан кейін... Ей, Олжас! Тоқта! Флякты алып келді, одан кейін айт, дәке, тез. Тоқташ! Тоқта. Братандар, мен сіздерден қорқа бастадым, сіздер андай... Мен қуанбай есем, сіздер қуатын сияқсыздар. Не дейсің? Мен қуанбай есем, сіздер қуатын сияқсыздар. Мен қумайым деп шешіп түсіп отырсың. Жоқ, сонымен футболға баратсың. Футболға баратсың. Футболға бармайтын болды шешесің. Бір кейін футболға бармайтын. Ай, бесінші қызық оқиғаны айтшы, дәке, болды. Қызық екен. Футболға бармайтын. Бармайын деме? Мен футболға бармаймын, шаршадым дейді. Жоқ, сіздер тыңдайсыздар ма, әлде өздеріңіз андай қуып отыра бересіздер ма? Футболдағы доп, анда фляктан сенген болса. Жаным әшін, дәке, бәрі туфлимен найк киіп алып. Не ғой? Дәке, бүйтші. Оқиғанды айтшы. Сен менеджеріңмен сөйлеспей өзі айтсыш, жан тұрыш. Оқиғасын айтсыш, болды, сонымен қайта. Дәке, ана түсіп қалды аласыш. Ой, біле, нені айтам.
футболға бардың сосын жоқ өзі сіз жігіттер футболға барсыншы жоқ, сіз- баршы футбол біз сіз- түсінеміз жоқ, футбол сіз- Қандай футбол? Реал мен Қайрат па? сіз дей бермеші футболға бардың сосын Минутка, блядь. отыршы Вставай. кім отыршы минутка деп екіқабат әйел айтқан біртүрлі екен отыршы сен минутка ойлашы минутканы астынан су кетіп жатыр ма отыршы тыныш Одан кейін сен айтшы оқиғаны, ладно. Шеш, Фляг мен алып келдің, одан кейін не істедің? осы флягты алып келемін Аха, футболға бара жатсың, бір қолы шайналған хуй поймыш. А? Короче, былай флягты аламын. Аха, флягты футболға алдым. баратырмын. Міне, қара, Фляг айту не керек. үшін алдым мен? Фляг ворота қоямын. қойдың Бір жеріне. флягты ма бір шетіне ма штанга ба Иә, оның ішінде су бар нахуй. флягтың ішінде Иә, Қандай сен су? өзеннен алмайсың өзенге Қандай су су? апарасың ба сен Өзенге апарамын мен оны. Оның ішінде қандай су бар? Зигизаг өзенге барады. Аха. Өзенге баратырмын. Аха. 400 Бір километр. далбайып келатыр нахуй. біраз Зизакиге базар жоқ реклама кетіп жатыр Өй! Мынау 6-шы қызық оқиға. мынау уже үшінші қызы 6-шы қызы оқиға ма ертеңнен бастап магазиндерде Зизак қалмай жүрмесің складта базар жоқ Данияр Дарабоз келіп бәрін өтіп кетпесін айтшы бәрі осыны айт молодец ебай данияр енді қызық оқиғанды боря айтсын көтіңді қысып отыр айт давай жібер Сонымен нахуй. Аналардың бәрі айтады да нахуй. Давай футбол ойнайық дейді. Біреу тұр да, бізге ойнасашы десем, ойнамайын дейді да нахуй. біреу ма танымайтын біреу Бля, қараймын түрі танысшы шейін. Ойнасашы бізге деймін. Бля, маған ойнауға болмайды дейді. Не үшін десем, қолымыз айналған дейді, далбайып. еще барада дұрыс болған болғаны Бля, түсіндің ғой иә примерно Сондай осындай. примерно. Давай. Аха, енді что футболға было барасың дальше? сосын тш бол айтсыншы ешқандай қарсылық жоқ әу деп отыра беріңіздер иә мен айттым ғой айта беріңіздер қысылмай біз бірақ мені қатты әурелемей ақ қойыңыздаршы мен өз состояниемде отырамын ғой өз состояниемде ішіп отыр ма біреулер Алқаштар ішіп жатыр. закускамен Мына жақта мен біз таразға кету керек біз әлі жігіттер еще альмира бар ана жақта еще альмираны қазір шапалақ ұрмайды да емшегі жоқ оны еще Пожалуйста, айтшы жет. айтшы мен айтайын деп сіздер сөз бермейсіздер Бол, давай, саған сөйлемейміз. бағана бір сөз бер үндемейміз давай, төртеуміздің арамызда кім сөйледі сол черт. Давай, айт бала әке. біз сөйлемейміз Давай. бір ауыз сөз беріңізші не жаңағындай короче неге барамын мен жаңағындай не кувалды алып в общем цемент үй бар ғой соған барамын да в общем арматура бұзамыз арматура бұзуға барамыз сол кезде бұзып жатқан кезде цемент үйдің төртінші қабырғасын бір бұзып қоямыз ғой содан ана барып қабырғасын ұрам деген кезде анау келіп үстіме құлайды ғой цемент үйдің бір жағы иә бір жағы келіп құлайды сол құлаған бетте мен балалар басқа жаққа қашса мен енді аңғалымын ғой сол жаққа қарата анау келіп үстіме басқан кезде үстіме келіп басқан кезде ана пеш тірек қалған сол кезде бір жыл больницада жаттым аяғым сынды ана белім не в общем омыртқам емес зақым келген пеш таққан сол кезде бір тірі қалғам сол кезде апам айтқан жүз жасайсың деп соны жаңағыдай етіп үйге боқ шығаратын ташкімен әкеліп тастаған ғой үйге боқ шығаратын ташкімен иә соны папам айтады сосын сен сүмірейіп жатсың мынау не мен саған барма деп айттым ғой футболың құрсын мынау өліп қала жаздадым деп боқ сүйретін ташкімен өзім талып қалғам кайттан ішінде жатырмын ғой соны әкеліп тастаған соны жаңағыдай бір ненің үш тонна ма сол бірақ құлаған үстіме Футболда ма? иә бірінің үстіне бірін құлаған пеш таққан ғой бірінің үстіне бірін құлаған төрт қабылға ма иә төрт жағын бұзып тастағанбыз ғой аналар былай қарата қашып кетті мен солай қарата қашқан кезде анау келіп үстіме басқан пеш тақ қалды пеш болмаған кезде анау бәрі мені өліп қалатын едім пешке рахмет пешке рахмет пешке рахмет иә биыл пештің қанша жылдығы қызықты жерін жеті оқып жүрген кезде болды қызықты жерін айтпау керексің ғой дәке қызықты жерін біз айту керекпіз ғой қай жерден келіп тоқтайсың менің қай жерден келіп тоқтаймын Ол тоқтай алмайды, заебал ма. бұл до конца айтып қоя береді ғой любой нәрсені иә До конца ғой, до в общем пеш бетіне құлаған бұл елдің бәрі пештен қашса стенадан қашса бұл стенаға қарай жүгірген ғой сөйтіп бұны боқ таситын ташкімен үйге әкеліп тастады қалқаған еще сонда айтамын ғой кувалды ұмытпаңдар кувалды сонда есімде қалып қалған ғой бұл талса боққа ұқсайды екен в общем боққа соқ салатын неге алып үйіне әкеледі сосын папасы айтады айттым саған футболға барма дейді ары қарай не болды Ары қарай не болды? сол ары қарата сол сен айтпасай сен айтпа сен өзің қазір айтасың осы жерде тоқта Ары қарай Альмира келді шешең. жоқ алып келді ғой алып келді сен жатып құлап қалдың да
и сол жерде талып қалды. Сол жерде талып жата тұршы пока. Талып жата тұр. Вообще көзіңді ашпа. Жұм көзіңді. Иә жымы, жоқ. Не үшін жұмамын енді ол? Жоқ. Өтірік талмаймын ғой. Аға. Ал ары қарай не болды? Немен алып келді? Мен миым ашып кетті. Мен алып келді да, о үшімші. Аха. И он ары қарай мысалы скорый помощьпен жаңағы келе жатқан адамдар, мен өзім айтамын жігіттер, бұзбандар. И андай флягпен су алып келді да, Зиги-Заги деген спонсоры бар. И одан кейін жаңағы кувалды деп айтады ғой соңында ше. Ебать па негізі оқиға. И одан кейін отырып айтқан ішсе. андай балаға зиян емес деп жөндеп айт. Әбей ішін теуіп жатыр. Келеді да ошымша. Өзін екі қабаттын деп ойлайды, негізі түшпаған ғой 1 жыл. Бәлә, 1 жыл түшпай жатыр білесің. Балам, неге футболға барасың? Ja, бітіре салайын. Сөйтіп, жаңағы ана член киіп алады ғой үшін басына шана келе жатқан кісі. Тыныш отыр, сен қалып жатсың. Нормально ма? Дәке? Өте дұрыс айтып жатсыз. Болды. И сөйтіп келіп, армен қарай өтіп. Айпса, жаңа өздеріңіз айтып отқан бір түрлі ойлап қалдым, сайқы мазақ па деп. Жоқ, біз бәріміз күлген кезде ойлап қалдым, жаман ойлап қалдым. Мен серьезный сен талып жатсың ғой дәке. Өзіңіз мысалы серьезный отырсаңыз, біреулер ау деп отырса, бір ойлап қаласың ғой бір. Молодец. Ақау бар ма деп. Конечно. Ақау бар. Ақау бар. Бәрімізде бруцеллез. Ақау бар ма? Туберкулез. Анаулап кеш батса құрдасым, кетуші қалқатай сырласып. Ой, арғаты білмейме? Ұмытсам Сол күнде қайдасың өлкен бойында арыстан. Балқия. Біз әнмен әнші бағдарламасына жалғастырамыз. Балқия басқа өлең. Қалай менің ұнады ма Dabиевкам? Ұнады ма? Нормально ма? Файзон жібер. Өте күшті айтып отырсыз. Файзон жібер. Өте күшті. Қайсысы ұнады соған подарка бересің. Қайсысы ұнады соған подарка бересің. Әке өзіме бересің ғой. Футболға бардым. Нефтем Далбаевский бір стена тұршы ше. Футболда ше, ортасында ше. Стадион. Стадион ортасы Далбаев. Еще бар ғой, мен футболды кәдімгідей жақсы ойнап, мен ше, футбол жақсы ойнап. Қолында кубалды. Талдықорғанға дейін барғам. Баратар болдым. Бір қолында шешең. Файз. Панк. Елдің бәрі забор құлап келатыр. Мынау футбол қатты ойнап, Талдықорғанға дейін барып, футбол шайналған футбол. Бірінші мен жаңа Лепсі деген станция, біздің Лепсі станцияға барып, сол жақтан Сарқан деген ауданға барып, ауданнан мені Талдықорғанға апарды. Қош, сөйтіп емдеп алды ма? Иә, баратарда жақсы тұратын мен. Сыпырғышпен. Аға, сосын? Сонымен, короче, стена құлады, елдің бәрі стенадан қашып басып, мен Далбаев құсам стенаға жүгіремін. Стенаға барымды қанқ басыма құлайды да. Неге салады жаңа? Боқс таситын не дешеді? Арба. Ташкі. Не бар андай? Арба. В общем, ауылда тасиды ғой, екі аяқты бар арба. Сөйт, тасып келе жатырдан, батя шығады алдына. Балам, мен саған барма дедім ғой футболға, балам. Неге өлмедің десің. Астағфиралла. Мынау не деген сөз мынау? Қандай керемет сөз десең. Бұл өзінің жастық шағын айтып жатыр. Мен вариантым сондай. Ал енді сен айт. Мен ойлаймын да ма. Сен бетіңе бір нәрселер шығып кетті ма? Не болды? Бір кезде қобыжық қайнап баратсың. Жоқ, адам болып баратсың. Жоқ шешейін. Ойлашы, адам болып баратсың. Футболға барады да нахуй. Стена мен нахуй футбол не ма сонда нахуй? Мен соны түсінбей тұрмын, бля. Сен футболға барып тұрсың, Данияр қарашы. Еще айтып қоям ғой, жаңағындай. Бір жылдан жазған, ой, мына штуна цементтен ештеңке емес қой, үстіне бір шиғлақ кеткен сияқ қой деп айтып отырамын ғой. Аңқ етпей, мақтанып, мыналарың бір ши сияқ қойдың. Өлім аузынан қалдым ғой дейді маған. Өкінішке орай дей ма, папа? Сол кезде сен апаның дұғасы қабыл болған ғой, көрдің ба, родной? Жүз жасасын деген ба? Жүз жасасын деген ба? Апам айтты сол, 100 жасайсың деді сол, Құдай біледі 100 жасайсың. Қаншаға келдің биыл? 100 жаса. 37 жастам, сол кезде айтты сол. Анадай 3 тонна цементтен пеш саққамаңыз өліп қалушы едім. Родной? Сен қарашы, родной. Еще тағы бір оқиға бар, ол... Керек емес. Сен апаң 100 жасайсың деді ғой, сен Құдай қаласа пока өлмейсің, родной. Сол үшін мынау зиги-загимен басына бір сып салайшына. Может, өлмейсің, родной. Прям мынандай щитный. Отыр бол, боля, ят емес па?
ол просто андай ол ондай зизаки маған ештеңке емес қой ол жаңағыдай сен үстіңе стена болады ғой. 3 тонна уже стена омбы болады. қойып тастадым ол маған зизаки не деген чапалақ деген түк емес ол просто реклама болып кетеді ғой. Иә. Зизаки етін тоқтамай өтіп кетсе. Болды, иә. Енді Данияр саған көп рахмет. Керемет оқиғаң. Футболға барған оқиға қызық екен шынымен. Жоқ, енді тағы бір оқиғаны айтып айтсын. Сіздер мені шашаттыңыздар ғой? Болмайтын сұрақтар қойып, енді мен сіздер шашатайын. Ана менеджер бизнес қуанып отыр. Бір 10% аласың ғой ақшасын, иә? Бір тиын бермесе қой қонасың ғой. Қасқа отырасың ба қасына, келші. Отыршы ба? Кел, анау сенің звездный часың қашанғы артында жүресің. Танысын, барлығы. Аты кім сен менеджерің? Сені көрсін. Менің апам десе. Ануар болады, Ануар. Ануар, болды, Ануар. Бір баласы бар өзі. Красавчик. Бір баласы бар ма? Красавчик. Әйелі бар. Оны не үшін айтып жатсың бізге? Оны не үшін? Керек емес информация? Енді менеджерім ғой менің. Тиктокта супер-пупер кличкасы. Супер-пупер? Супер-пупер. Аюан, Ануар, Енді Железный, Балға. Альмира қайтам дейді. Емдету керек дейді мына жерін. Мен айта жаңағыдай ауылда осым үлкен ат болатын, күрең ат деген. Сонымен күрек ат деген ат па? Мен денсаулықтан сол айырып қалдым ба, 2 метр болатын еді менің бойым ше. Көрдің ме, стена құлап кетпегенде бойым 2 метр болатын еді дейді. Сол бар, еще тағы бір оқиға айтайын енді. Тыңдаңыз. Ой, ёп. Сен біреуін бітірмей екіншісін жабыстыра береді екенсің біз. Үстіне ағаш қақпайды ғой. Не ол? Не ағаш бұл? Қандай ағаш? Ана забор. Щебенка ма? Не ол? Черепица ма? Не ол? Жоқ, заборды сонда өтіп бара жатқан кезде төбесі ағаш қаққан күрең ат биік қой. Өйткен кезде тірек қалды да қабырғам тағы да. Сен терминатор емессің ба сен? Сөйтіп 6 ай жаттым. 6 ай жаттың? 6 ай жаттым айсың. Сен енді оянып келіп отырсың ба бізге? Сен бізді, блядь, больница ма бірнәрсемен шатастырып тұрған жоқсың ба, заебал? Главный хирург емессің ба мен? Іш жерің ауырмаған оқиға бар ма? Аман есен қалған. Қалай балалар, ертегі ұнады ма? Біздің терапевт мырза. Саған болды оқиға бітті ғой, иә? Мысалы, бойдан да мысалы саусақтарым, нелерім, аяғым сынды, мысалы нетімен жүре беремін мысалы. Бәке сен де алты саусақ па? Таза еңбекпен. Бүйрегінде тас бар сен еще, иә? Гепатит сен. Бәрі жоқ, ол ештеңке емес қой, тас не деген ол просто бәрі нормально жақсы. Тасың бар ғой бірақ, иә? Тас бар ғой, ембетіп аламын. 2 тас бар шығар? Бар, тас бар. Білем мен мына шаршап кеттім, ебать. Енді бесек, Данияр бауырымызға мың алғыс айтамыз. Мына жерде мынау Армани парфюмнан. Саған Аузыңа себесін. аға Таза духи ма әйтеуір? Емес пе, китайский бір нәрсе емес пе? Өзіміздікі, өндірістікі. Болды. өзіміздікі, өндірістікі. Таза духи болса Саған болды. өзіңе. Бір духи жақсы, 2 духи өкінішке орай. Мына Зиги-Загидің атынан Ануар менеджерің екеуін бұйырса, мына суды ішіп. Бермеймін оған бермеймін, өзім Не үшін ішемін. бермейсің сен менеджеріңе? Өзім ішемін, өзім. Эгоист екенсің онда. Сука, жадный ғонда пахнет. Жай айтамын, беремін ғой, обязательно. Сосын Жай күлкі болсын деп жатқанмын ғой. ебать күлдік шешем. Ана қой. Ана қойсайшы анан, тағы да сыйлығым бар. Біреу алып кетпей ма деп тұрмын ғой. А мынау өзіңе. Жоқ, мынаны, мына біздің 3 баланың қайсысы саған ұнады, соған бер. Өз айтсын жігіттер, өз айтсын. Бұл жігіт өлең шығаратын жігіт, ақын жігіт, үстіне. Қойшы өлең шығара аласың ба сен тағы да? Енді өзен жағасына барып өлең шығарған жоқ па? Данияр Дарабоз деген саған ойыншық па наху? Толчақ Матай бар арасында. Қандай? Қазақстан біледі. Матай. Кімге бересің? Тез айтшы бол. Айбол. Сен мен бұтымдасың десең. Бәрі сен қарағатын болып кеттің ғой Олжас. Анау жауап біліп болдым, бұл жақ қарағаты еп дегеді, оңбадым ба? Әкел бер. Орияға берейін. Әттен күшік кезінен таланған наған. Рахмет, иә. Бүгінгі кеште бізде қонақта болған Данияр Дарабоз!